Еліміздің батысында эпидемиологиялық ахуал ушығып тұр, ал денсаулық сақтау мекемелерінде маман тапшы. Сонымен қатар дәрі-дәрмек, медициналық құрал-жабдықтар да жеткіліксіз. Мәселен, атыраулық шенеуніктер жасанды тыныс алу аппараттарын сатып алуға кәсіпкерлерді демеушілік көмекке шақырса, ақтаулық дәрігерлер тұрғындардың көмегіне жүгініп, бір тәулікте 650 мың теңге жинаған. Бұл бір дана оттегі концентратына ғана жететін қаржы. Pandemiyanın alğaşkı kezeğinde ak halatlılardın kömögüne jügünüşlerden sana 20-25 adam bolsa, kazır tәуелігіне 200 adamdan asıp kettim. 800 mıngı жуық халық тұратын Маңғыстау облысында бар жоғы 92 дана жасанды тыныс алу аппараты бар екен. Жер қойнауын пайдаланушы мұнай газ компаниялары тағы 90 дана сатып алып беруге уәде еткен. Әзірге басты түйткіл оттегі концентранттары жеткіліксіз. Ал бұл аппаратты сатып алу, оны шалғайдағы өңірге жеткізу үшін бір айдан аса уақыт кетеді. Осыған шыдамаған дәрігерлер жанашыр жандардың демеушілігіне мәжбүр болды. Әрине бір мәселе бар, ол концентратор кислороды жөнінде ол мәселе бар, иә. Шамамен бізге бір қазір 50-дің үстінде 50 данадай керек. Бірақ бұл мәселені де жергілікті атқарушы органдармен шешкен болатынбыз, яғни әкімдік тарапынан қаражат бөлінетін болып шешілді. Жуырда біз сол қажетті кислородтарды сатып алып, ИВ аппараттарына қосатын боламыз. Ақтаулық шенеуніктер жұрттан жылу жинаған дәрігерлерге ешқандай шара қолданбайтынын ресми мәлімдеді. Өйткені бұдан басқа тығырықтан шығудың жолы қалмаған. Ал Атырауда жағдай бұдан да күрделірек. Дерт басталғалы бері облыста 127 медицина қызметкері ауру жұқтырып үлгерді. Осыған байланысты қазір аймақта дәрігер мамандар жетіспейді, медициналық аппараттар да тапшы. Аманы таусылған жергілікті билік көпшілікке сауын айтып, халықтан көмек сұрап отыр. Көптеген кадр жетіспеушілігі де орын алып отыр. Сондықтан да әрбір азамат пен азаматшаға мысалға ерік білдіремін, көмек етемін деген азаматшаларға біздер қуана қарсы аламыз. Әрине, біздер облыста қазір 111 ИВЛ аппараты бар. 111. Бірақ оның өзі аз. Деп айтып отырмын ғой, мысалы қазір 200-300-ге дейін орнау қашатыр. Сондықтан да ондай да аппаратпен мысалы көмектесем деген атынай жомартыр болса, оны да қуана қарсы аламыз ИВЛ аппараттарды. Жағдайдың осылай ушығып жатқанына байланысты алдағы сенбі жексенбі күндері Атырау мен Өскеменде карантиндік шаралар барынша күшейтіледі. Ірі сауда орталықтары, базар мен мейрамхана, қызмет көрсету орындары толығымен жұмысын тоқтатады. Қоғамдық көлік, такси мен тұрғындардың жүріп тұруына да шектеу қойылады. Жұмысқа шығатындар арнайы анықтама арқылы көшеге шыға алады. Тек шағын азық-түлік дүкендері мен дәріханалар ғана жұмысын тоқтатпайды. Бекен Әлирахым, Станислава Хапина, Манас Әлібекұлы, КТК.